Оңтүстік Қазақстан облысындағы күрке тауық етін өндіретін кәсіпорын жұмысшылары Нұрсұлтан Назарбаевтан алдағы президент сайлауына қатысуын сұрап отыр. Сапалы күрке тауық етімен танылған Ордабасы құс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде қазірдің өзінде 400-ден астам адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Кәсіпорын құс етін өндіруде бірнеше рет алтын көшбасшы да атанды. Тіпті күрке тауықтың отаны саналатын Лас-Вегастық мамандар біздің өнімнің сапасын жоғары бағалаған. Осының бәрі адал еңбек пен маңдай тердің арқасында жеткен жетістік, дейді зауыттың бас технологы Татьяна Кущенко. Өз ісін жетік меңгерген әйелдің пікірінше, Қазақстанның күні бүгінге дейін жеткен жетістігі мен оның алдағы алар асуы тікелей көшбасшыға байланысты. Мы рабочие. Біз Ордабасы құс фабрикасының жұмысшылары Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтан алдағы президент сайлауына өз кандидатурасын ұсынғанын өтініп сұраймыз. Өйткені тәуелсіз елдің азат халқын алға бастай білетін көшбасшы қажет. Біздің кәсіпорын әрдайым мемлекеттің қолдауының арқасында дамып келеді. Сондықтан болашақта өндірістің өркендеп, еліміздің қарқынды дамығанын қалаймыз.